Ә, препаратта бұлшық берілген міне бұлшық тінін байқасақ болады бұл өте қысқа препарат және ә, бұлшық ортасынан біз көк ошақты байқасақ болады немесе көк қара әртүрлі енді ұм, осы ә, осы қаңқа бұлшық еттерінің ортасынан ә, осы ә, қою түсті болып тұрған ол бізде некроз аймағы болып келеді жәғне бұл некроз аймағы кейіннен ұшыраған петрификацияға. яғни бұл препараттың аты қаңқа бұлшықтерінің петрификациясы әнде петрификация барысында некроздың салдарынан осы шеттерге кальций шөгіндері жиналып қалады сөйтеді да осы шет қатаяды қысқаша айтқанда себебі ө, көбінесе себебі әртүрлі болуы мүмкін бірақ өм, көбінесе қан мен ө, тіндегі кальцийсіздер кальций тұздарының сіңіруі сыңырлығы, сіңіруіне байланысты қолайсыз өзгерістер болуы мүмкін Ә, қалқанша маңы безінде өзгерістер болуы мүмкін осыған ә, байланысты осындай кальций ә, шөгіндері жиналып қалады ақыры қайтымсыз болып кетеді тоқсан ә, жүз пайыз кезде қайтымсыз өйткені ә, мынау кальцийдің тұздарының шөгіндерінің ыдырауы көбінесе ә, ол жойылмайтын болып келеді назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет